Сәлеметсіздер ме, білім алушылар? Барлықтарың дайынбысың ба, сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақты бастаудан алдын, өткен сабаққа қысқаша шолу жасаймыз. Өткен сабағымыздың тақырыбы электр сымдарын монтаждау, және кабель желілерін құру, және құрастыру деген тақырыпта болған. Демек, ашық және жасырын тартылған сымдар дегеніміз не? Қайсысын айтасыңдар? Ашық және айтсам болады ма? Жасырылған. Аха, айта бер тоқтасын. Қабырғалардың, төбелердің, фермалардың, машина табандарының сыртқы беті бойынша тартылған электр сымдары ашық деп аталады. Ал ғимараттың құрастырылымдық элементтеріне қабырғаларға, іргетастарға, іргелерге және тағы басқаларға тартылған сымдар жасырын деп аталады. Міне көрдіңіздер ма, осы сымдарды тартқанда да ашық және жабық түрде тартылады. Күнде көріп жүргенде, міне үйлерді салғанда да біз штукатурканың астынан, сылақтардың астынан жүрген сымдар, олар жабық түрде тартылған сымдар болады. Ал енді көзге көрініп тұратын ашық жерден жүрген сымдар, кабельдер, олар ашық деп аталынады. Демек, сымдарды енді осы сымдарды қандай материалдардан жасайды? Айтсам бола ма? Алюминий. Аха, айт. Мыс алюминийден жасайды. Негізінен біз өткізгіш сымдарды мыстан және алюминийден жасаймыз, иә? Себебі мыстан алюминийге қарағанда кедергісі азырақ. Алюминийдің де болатқа қарағанда кедергісі азырақ. Сол үшін біз барлық өткізгіштерді, сымдарды мыспенен алюминийден, көбіне алюминий мен мыстан жасаймыз. Қанша өткізгіштің кедергісі аз, сонша ток жақсы өтеді. Демек, бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы жұмыс орнындағы еңбек жағдайларын анықтау, зардап шеккендерге алғашқы көмек көрсету деген тақырып. Бұл тақырыптың өту себебі осы монтаждау жұмыстарында барлығында бірінші ретте осы техника қауіпсіздігі және жұмыс орындарын жағдайларын анықтап алу керек. Сабағымыздың мақсаты жұмыс орындағы еңбек жағдайларымен іш жүзінде танысу, олардың қызметкерлерге әсер ету сипатын анықтау, зардап шеккендерге алғашқы көмек көрсету әдістерін үйрену. Жұмыс жағдайларын негізгі еңбек процесіндегі зиянды факторлар еңбектің ауырлығы және қауырттылығы деп есептелінеді. Осы еңбектің ауырлығы еңбек процесінің ағзаның негізінен тірек қозғалу аппаратына және әрекет ету жүйесіне түсетін жүктемені көрсететін сипаттамасы. Демек, бұл жүрек, қан тамырлары және тыныс алу және тағы басқа адамның ағзаларына түсетін ауырлық, жүктеме деп есептелінеді. Бұларды біз еңбек ауырлығы дейміз. Еңбек ауырлығы физикалық, динамикалық жүктемемен көтерілетін және тасымалданатын жүктің салмағыменен, стереотипті жұмыс қозғалысының жалпы санымен, статикалық жүктеменің көлемімен, жұмыс қалпымен, дене корпусының көлбеу дәрежесімен, кеңістікте орын ауыстырумен сипатталады. Еңбектің қауырттылығы дегеніміз не? Еңбектің қауырттылығы еңбек процесінің қызметтердің негізінен орталық нерв жүйесіне, сезу органдарына, эмоционалдық жүйкесіне түсетін жүктемені көрсететін сипаттамасы. Еңбек қауырттылығы сипаттайтын факторларға мыналар жатады. Интеллектуалдық, сенсорлық, эмоциялық жүктемелер, жүктемелердің монотондылық дәрежесі, жұмыс режимдері бұлар еңбек қауырттылығын сипаттайды. Өндірістік ортаның қауіпті факторларына төмендегілер жатады. Электр тоғы адам үшін қауіпті физикалық құбылыс ретінде, электр желілері, электр қондырғылары, қозғалатын объектілер, мысал үшін темір жол жылжымалы құрамы, автомашиналар, тетіктер жасау цехтарындағы орын ауыстыратын механизмдер, түрлі заттардың өткір жиектері,
Buzulgan konstruksiyalardın bölükleri және биіктен құлайтын заттар бұлар өндірістік ортаның қауіпті факторларына жатады екен. Қауіпті факторларға төмендегілер жатады. Металл конструкцияларды әсер ететін және олардың кенеттен бұзылуына әкелетін коррозия, жанасқан адамды күйдіретін ыстық зат беттері, құлауға ықпал ететін тайғақ беттер. Бұлар қауіпті факторларға жатады екен. Сонымен қатар қауіпті аймақтарға мыналар жатады. Еден деңгейінен едәуір биіктіктегі жұмыс орындары, мына жоғарыда жұмыс жасаймыз ғой, мысалы баспалдаққа шығып жұмыс жасаймыз, или үлкен эстакадаларда жұмыс жасаймыз. Солардың биіктіктері 2 метрден, негізінен 1.30 метр биіктікте олар уже биіктіктегі жұмыс деп есептелінеді. Электр қауіпі жоғары үй жайлар, жоғары қысыммен жұмыс істейтін жүйелер жанындағы аймақтар. Жоғары қысыммен дегенде давление экоассамблестер, олар компрессорлер, сол сияқты давлениемен жұмыс жасайтын аймақтар. Криогендік қондырғылар мен тоңазытқыш жабдықтар жанындағы аймақтар. Құрылыс, монтаждау немесе тиеу түсіру жұмыстары жанындағы аймақтар. Бұл деген сөз мысалы автокран жұмыс жасап жатқан болса, әлде басқа мостовой крандар дейміз, неше түрлі көтеріп түсіретін кран тиеуші жаңағы құрылғылар жұмыс істеп жатқанда оның астында тұру или сол жерге жақын тұру ол да қауіпті аймақ деп есептелінеді. Балқытылған металдарды немесе басқа да металдары бар сыйымдылықтардың жанындағы аймақтар. Міне осылар қауіпті аймақтарға жатады. Статикалық электрде елеулі қауіп төндіреді. Статикалық разрядтар көп мөлшерде органикалық тозаңы таралатын үй жайларда түзіледі. Жібек, жүн және жасанды талшықтардан жасалған киім мен іш киімді пайдаланған кезде электр тоғы өткізбейтін синтетикалық еден жабынымен жүрген кезде адам денесінде жинақталады. Бірнеше ондаған мың вольтқа жеткен статикалық электр заряды жарақат, жарылыс немесе өрттің себебі болуы мүмкін. Өзіміз күнделікті өмірді көріп жүргенде, ясын ба, кейде үстіміздегі жидемізді шешкен кезде өзімізді тоқ соққандай болады. Міне осы тоқ статикалық тоқ деп аталынады. Міне тіпті электр қуатынан ажыратылған әуе желісі келтірілген кернеу астында болуы мүмкін. Келтірілген кернеу дегенде бұның орысшасы наведенное напряжение дейді. Мысалы екі линия қатар жүретін болса әуе желісі, соның біреуі үлкен кернеуде болады, білесіздер, 110 киловольттығы. Мысалы қасында 10 киловольттықты өшіргенменен егер ол ана екінші линия жақын болса оған наводка дейді, кетірілген кернеу пайда болуы мүмкін. Міне ол кезде біз оларды әлбетте жерге қосып барып сол ремонт жұмыстарын жасаймыз. Жерге кездейсе үзілген электр сымдары құлағанда, сондай ақ электр қондырғысында оқшаулағыш кесілгенде немесе найзағайдан қорғау құрылғысы және жерге тұйықтағыш орналасқан жерлерде жер беті электр кернеуінің ықпалында болуы мүмкін. Ол жерлерде тұйықталу тоқтарының ағу аймағы пайда болады. Сонымен жұмыс орындарында адамдардың электр тоғымен ықтимал зақымдану кездерінде электрмен жабдықтау желілеріндегі машиналар мен механизмдердің электр жабдықтарындағы ақаулар электр қауіпсіздігі ережелерін білмеуі немесе сақтамауы болуы мүмкін. Бұл деген сөзіміз электр тоғымен жұмыс жасаған кезде әлбетте барлық қағидаларды жатқа білу керек. Егер оны жатқа білмесек, біз тоққа түсіп қалу қауіпіне душар боламыз. Енді тоққа түскен кезде бағанағы тақырыбы осы бүгінгі сабағымыздың алғашқы көмек көрсету. Ең бірінші тоққа түскен адамға бірінші біздің әрекетіміз не әрекет? Кім айтады? Дастан? Ең бірінші не жасаймыз? Ең бірінші тоқты сөндіруіміз керек.
Rubinlik ba, elde avtomat ba, ajıratkış ba, kay yerde kuş üretim jağday, ıngaylı jağday boğan gelince biz su tokta birinci tokka tüsken adamda toktan kutkaruğumuz gerek. Uşuru yolu menen. Eğer... Kuyuşa etilde uşuramız var. Eğer uşuruğun uşuru mümkün bolmağın jağdayda demek endi avtomatta jok, razedin etilde jok, ajıratkışta jok. Eğer sonda jağday bolğan kezde, eğer sol tok 1000 voltka deyengi tok bolsa, biz ol, tokka tüsken adamın kurgak, kurgak kiyiminen ustap, tartıp toktan ajıratuğa boladı. Şaşına, koldan ustağa bolmaydı. Eğer biz onun denesinden, aşık denesinden ustasak, biz özümüz tokka tüsken kalımız mümkün. Tokka mı? Tok soğadı, elbette tok soğadı. Sol için biz onun kurgak kiyiminen ustap tartamız. Elde kolumuzga mine surette körüp oturganda ağaçtı alıp onun üstündeki sim kulagan bolsa sim mine ötkizgichti alıp tutuğa bolat. Sol siyakta ağaç menen de bulay iterip tartuğa bolat. Nemese kolumuzga elektrik kolgap rezina kolgapımızı kiyip sonumen ustuğa bolada. Eğer uşturuğu jağday bolmasa mine surette körüp turmuz mine kız suretinde körüp turganday mine kolda balta kurgak ağaç tutkası var balta menen sındı şau jiberuge de bolat. Bırak tez hareket kuru kerek. Kança tez hareket kılsak sol adamın ömürine kaup sonjalıkta az tönedi. Sol üçin biz bunu bilip üyrenuimiz kerek. Mine mına jerde 1000 voltka deyinge awe jelisine tokka sogulgan adamdı taktaydın kömegi menen bosatu depti. Mine kördüñizder eger osı jerde ayta ketuimiz şart eger mına tok, linya 1000 voltka deyinge, 380 volt bolsa, onda mına ağaç menen alıp tastauğa boladı. Eger osı linya ülken, jogarı kerneuli 10 kilovolt bolsa, onda osılay jakındauğa bolmaydı. Sebebi ol kulağan jerde tok tok tarqaladı. Mına adımdık tok kerneu deymiz. Şagvi napırjene degen tüsünük bar. Mına ol biz ol мына адамга жакындаган токко түсүп адамга жаткан адамга жакындаган сайын ол ток өзүбүздүн өмүрүбүзгө кауп төндүрөдү. Сол үчүн биз аны мына өзүнүн мына штанги дейбиз. Көрүп турасыздар мына сүрөттө я. Штангилердин көмөгү менен аягыбызга ботуйду кийип, колубузга мына электрдик колгапты кийип, мына штангилердин көмөгү менен сол сымды başka şaka laktırış verugü boladı. Demek ayağımızda, adımımızda aşpastan gusinişni şak deyip. Bulay bir-birinin ajıratpastan solay jakındauğa boladı. Şimdi mına jerde suretti körüp tursuzdar. Ajırataatın ajıratkış jok. Sol üçin mine mına toktan kutkaruu üçin pro mine mına ötkizgichte balta menen şaup jatır. Demek kolunda elbette kolgap kiyuu kerek. Мына балтанын сабы агач болу керек. Ток өткүзбейтин материалдан жасалган болу керек. Сонун менен катар энди тагы бир айта кететин жагдай, токко түшкөн адамды куткаргандан кийин анын жагдайын аныктайбыз. Кандай жагдайда? Дем алып, эсин билетин болсо, отургузуп, кичине дем алдырып, сонун соң медицина врачка или докторга алып барууга болады. Эгер ал эстен танып калган, дем алмайтын жагдайда болсо, анын жагдайын аныктайбыз. Биринчи анын тынысын, дем алып жатыр ма, дем алып жаткан жокпу аныктоомуз керек. Экинчи жүрөгү согуп жатыр ма, анын күрөтамырын басып көрүп аныктайбыз. Сонан кийин көзүн ачып көрүп, көзүнүн карашыгын карайбыз. Эгер көзүнүн карашыгы үлкөйүп кеткен болсо, демек ал эстен танып калганда ал жагдайды биздерде клинический смерт дейт. Эгер клинический смерт жагдайда болсо, аны жерге жаткызып, басын мына сүрөттө көрүп тургандай, мына көрүп турасыздар, я? Мына осындай шалкайтып кичкене, астына бир жастык коюп, или колду коюп, аны жаңагы искусственный дыхание дейбиз, реанимация жасайбыз. Эки рет үрлейбиз, 30 рет көкүрөгүнө мына сүрөттөгүдөй
Basamız. Екі рет үрлейміз, 30 рет басамыз. Көкірегінен басамыз. Қашан өзінің жүрегі жұмыс жасап кеткенше. Болмаса қашанға қашан скорый помощь келгенше оны тоқтатпауымыз керек. Міне осы қазір осы төменде бейнеролик бар. Осы жерден көрсету турсында сол бейнероликті көріп соны үйреніп алыңыздар. Міне осы бейнеролик тамашалаңыздар осыны. Міне көрдіңіздер, бұны бірінші курста естеріңде болса, серіктесіміз Татек акционерлік қоғамына барғанда өздерің жасап көрдіңдер. Міне бүгінгі тақырыбымыз міне осы алғашқы жәрдем көрсету. Мына тапсырманы үйге, осы тапсырманы Платонс арқылы салып жібергенмін сіздерге. Осы тапсырмаларды, үш тапсырманы орындап, кері байланыс жасайсыздар. Кері байланыс жасаған кезде, сол жасаған кері байланыстарын бағалау парағы арқылы бағаланады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыз.